Солтүстік Қазақстан облысында жыл соңына дейін жаңа 38 медициналық мекеме ашылады. Ол үшін 6,16 миллиард теңге бөлінген. Нысандар ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында бой көтереді. Ғимараттардың басым бөлігі Шалғайдағы елді мекендерде пайда болады. Жуырда салынған осындай мекеменің жұмысымен премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова танысып қайтты. Бұл Пресновка елді мекенде ауылда денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ашылған фельдшерлік акушерлік пункт. Алғашқы науқастарды жақында қабылдай бастаған. Бұған дейін ауыл тұрғындары медициналық көмекті тар бөлімшеде алып келген. Енді жаңа мекеме бұл проблеманы түбегейлі шешті. Жаңа ғимаратқа барлық жағдай жасалған, кабинеттер заманауи қондырғылармен жабдықталған. Бастысы келетін науқастар үшін барлығы қолайлы. Дәрігерлік амбулаторияны салуға 203 миллион теңге қаржы жұмсалған. Бұл жерде 7 елді мекеннің тұрғындары медициналық көмек алады. Жыл соңына дейін облыста тағы 38 алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету нысаны пайдалануға берілмек. Жалпы ұлттық жоба аясында аймақтағы 46 ауылда 5 жаңа дәрігерлік амбулатория, 19 фельдшерлік акушерлік және 23 медициналық пункт ашылады деп жоспарланған. Национальный проект, который инициировал глава государства, тот, чтобы вы на месте могли получить хорошую помощь. Самое главное, теперь врачи могли оказать эту помощь. Вот над этим работаем. Негізі солтүстік Қазақстан облысы тұрғындарының басым бөлігі ауылды жерлерде тұрады. Сондықтан да елді мекендегі денсаулық сақтау мәселесі аймақта бірінші орынға қойылған. Қазір өңірде сала кедергісіз дамып келеді. Медицина саласының байланысы көрініп тұр. Бұл жерде денсаулық сақтау басқармасы мен қор филиалы тығыз байланыста қызмет жасап отыр. Олармен кездестік, бар түйткілді мәселелерді біліп отыр, анықтап отыр. Өздерінің жеке өзінің сол шешу жолдары және жоспарлары көрініп тұр. Өңірге жұмыс сапары барысында үкімет басшысының орынбасары Тамара Дүйсенова дәріханалардағы дәрілік заттардың сатылуында тексерді. Айта кету керек, шілденің бірінен бастап елде препараттарды таңбалау міндеттемесі енгізілген. Дәріхана қызметкерлері бұл жаңашылдықтың тиімділігінде атап берді. Прослеживается препарат от өнімнен зауыттан бастап клиентке жеткенге дейінгі тізбек жолын көруге болады. Яғни дәріні сатып алған адам үйіне келіп, арнайы таңба арқылы тауардың қайда және қалай шығарылғанын анықтай алады. Алдағы уақытта осы жаңашылдық арқылы дәрілердің бағасы қалай құрылатындығын және сату кезеңдерін нақтылау жоспарланған. Жұмыс сапары барысында премьер-министрдің орынбасары аймақ басшылығы мен сала жетекшілеріне өңірде денсаулық сақтау бағытында жоспарланған жобаларды уақытылы жүзеге асыруда және халыққа көрсетілген қызметтердің сапасын әрі қарай да арттыруды міндеттеді. Риат Шони, Наталья Волкова, Төлеген Иманов, 24 KZ, солтүстік Қазақстан облысы.